мемлекет басшысы мәжіліс депутаттарына алғыс білдірді ол инстаграм парақшасында парламент мәжілісінің жетінші шақырылым депутаттарына әділетті қазақстанды құру бағытын заңнамалық тұрғыда қамтамасыз етіп еліміздің өзекті әлеуметтік экономикалық мәселелерін шешкен саяси және экономикалық реформаларды жүргізуге белсенді атсалысқан қоғамдағы тұрақтылық пен заң үстемдігін қамтамасыз еткен табысты жұмысы үшін алғыс айтамын мәжіліс депутаттары жоғары кәсібиліктің азаматтардың алдында жауапкершілік және шынайы патриотизмнің үлгісін көрсетті деп жа еске сала кеше мемлекет жарлығы мен мәжіліс таратылып мәслихат депутаттарының өкілеттілігі тоқтатылды бұл туралы президент арнайы мәлімдеме жариялады енді мәжіліс сайлауы 19-шы наурызда өтеді жалпы 7-ші шақырылымдағы мәжіліс жұмысында барлығы 264 заң жобасы болды 191 заң жобасы қаралып мақылданды, сенатқа жолданды осы кезеңде парламент 191 құжатты қабылдады президент 188 заңға қол қойды мәжіліс қабырғасында қабылданған заңдар түрлі саланы дейді. әр құжат тиісті комитеттерде талқыланып жалпы отырыстарға шығарылды президент құқық қорғау органдарына журналистерге қарсы бағытталған бірқатар қылмыс бойынша мұқият тергеу жүргізуді тапсырды қоғамдық қауіпсіздік пен мемлекеттің беделіне нұқсан келтіру үшін жасалған бұл заңсыз әрекеттердің орындаушылары ғана емес тапсырыс берушілері де анықталуға тиіс бұл туралы мемлекет басшысының баспасөз хатшысы руслан желдібай фейсбуктегі парақшасына жазды риддер жылыту электр орталығында өртеніп кеткен көмір жеткізу конвейері бес күннің ішінде қалпына келтіріледі ол үшін қазір жүз маман тәулік бойы жұмыс істеп жатыр күзде болған апаттан соң жылыту орталығындағы алты қазандықтың төртеуі екі айға жуықтан соң уақыттан соң қалпына келтірілген бұл қазандықтар көмір және мазут жағады кеше болған өрттен соң толық мазутқа көшірілді жалпы жылыту орталығындағы жабдықтардың жетпіс бес тозып тұр ал қалада жүз алпыс шақырымнан астамын жылу құбыры болса оның 80 пайызы ескірген сондықтан орталықты толық жаңғырту жұмысы биыл мамыр айында басталмақ оған дейін стратегиялық нысанды мемлекет қарамағына қайтару мәселесі қаралып жатыр түркістан облысының тәртіп сақшылары кентау қаласындағы көлік жөндеу станцияларының бірінен қару жарақ пен жарылғыш заттар тапты тінту кезінде травматикалық тапанша және екі аңшы мылтығы бір граната оқтарлер және жарылғыш заттар тәркіленді оларды сол жерге жасырған көлік жөндеуші күдікті ретінде ұсталды барлық сот қаруға сот криминалистикалық және баллистикалық сараптама тағайындалды ал күдікті қамауға алынып оның осыншама қару жарақты қандай мақсатта сақтап жүргені тексеріліп жатыр атырауда бұрынғы химия зауытының аумағында өрт болды анықталғандай мұнай қазандықтарының май қалдықтары жанған будақтаған қою қара түтінді байқап шақыртуды қала тұрғындары берген жедел бригада 400 кубтық екі резді бардағы қызыл жалынды бір сағатта сөндірді оған 19 қызметкер мен алты бірлік техника жұмылдырылды тілсіз жау 64 шаршы метр жерді шарпыған зардап шеккендер жоқ тексеріс басталды әлемнен бірер ақпарат еуропаның бірнеше мемлекеті қар құрсауында қалды австрия мен хорватияға жауған 20 сантиметрлік қар көлік қозғалысын қиындатып тас жолдар жабылды ауа райының қолайсыздығынан 13 үш мыңнан астам үйдің тұрғындары бірнеше сағат жарықсыз отырған словенияда да ағаштар қалың қарды көтере алмай құлап шаһарда көлік кептелісін туғызды биліктегілер тұрғындарға әзірге саябақтарға бармауға кеңес беруде себебі ағаштың астында қалу қаупі зор биыл қар жаумайтын шығар дегенбіз күн жылып кетіп еді қайтадан күрт суытты қарға қуанамыз бірақ жол жүру қиын тайғақ жол апаты көп үйде отырған дұрыс батыс елдері украинаны қаруландыруды жалғастырып жатыр өткен тәулікте пентагон киевке тағы 2,5 миллиард доллардың көмегін беретінін жариялады жаңа пакетке страйкер бредли тәрізді брондалған әскери машиналар кіреді ал эстонияда еуропа елдерінің қорғаныс министрлері кездесті онда ал Британия, франция дания латвия эстония тәрізді елдер украинаға жүздеген ракета артиллериялық қондырғылар дрондар тікұшақтар оқ дәрілер зеңбіректер және тағы басқа арсенал жүнелтуге уағдаласты бүгін осы елде рамштайн форматында елу мемлекеттің өкілдерінің қатысуымен жиын өтіп онда украинаға немістің әйгілі леопард танктерін беру мәселесі де талқыланады ресей сыртқы министрі сергей лавров бұған наразылық білдіріп батысты украинаны антиресейлік елге айналдырып жатыр деп айыптады батыс украинаны абстрактылы түрде ғана емес шын мәнде антиресейлік мемлекетке айналдыру амбициясын талқылады поскольку запад батыс украинаны абстрактылы түрде ғана емес шын мәнінде антиресейлік мемлекетке айналдыру амбициясын жүзеге асыруға кірісті олар тіпті ресейдің аумақтық тұтастығына күмән келтіруді мақсат етіп отыр бұлар шектен шығып барып естерін жияды деп үміттенемін болмаса біз нато мен Еуропадағындағы әріптестеріміздің есін жидыру үшін барлық шараларды қолданамыз оңтүстік корея астанасы сеулде алапат өрт шықты оқиға бүгін таңертең болды соңғы мәліметке қарағанда 500-ді адам қауіпсіз жерге көшірілген жергілікті билік өкілдерінің айтуынша 40 шақты үй күлге айналды ал өрт сөндіруге 140 маман тартылды қаза тапқандар мен жарыланғандар туралы ақпарат түскен жоқ отынның неден тұтанғаны да әзірге белгісіз шахматтан әлем чемпионаты атағы үшін матч қазақстанда өтеді жетінші сәуір мен бірінші мамыр аралығында болатын ойында ян непомящин мен дин лижен өзара мықтыны анықтайды бұл туралы бүгін қазақстан шахмат федерациясы республикалық қоғамдық бірлестігінің вице президенті дәрмен сәдуақасов айтты ұйымдастырушылар бұған алматыда блиц шахмат бойынша жарыстың жоғары деңгейде өткені оң ықпалын тигізгенін айтады бұдан бөлек шахматтан жасөспірімдер арасында да зор нәтижелер жетерлік қырықтан астам бала әлем және азия чемпионаттарынан жүлдемен оралды бұл қазақстанда балалар арасында әлемдік шахмат олимпиадасының өтуіне де түрткі болмақ барлық ауылдарда қазіргі таңда осы ііы еліміздің басшысы қолдау көрсетіп жатыр шахматты мектептерге енгізу жөнінде бүгінгі таңда 654 мемлекетте шахмат факультатив ретінде өткізіліп жатыр сонымен қатар қазақстанның барлық қалаларында жеті мыңға жуық спорт секциялары ашылған қазақстанда жалпы үш жүзге үш жүз мыңға жуық адамдар шахматпен айналысып жүр қазақстан хоккейшілері жартылай финалда канадамен ойнайды топтық кезеңде ел құрамасы оңтүстік корея венгрия ұлыбритания мен словакияны жеңіп ақш құрамасына бір де төрт есебімен есе жіберді сондай ақ универсиада ойындарында қазақстандық биатлоншы бекентай тұрлыбеков он шақырымға спринт жарысында алтын алса тағы бір биатлоншы александр мухин бір қола жүлдегер атанды осылайша доданың 8-ші жарыс күнінен кейін қазақстан құрамасы медальдар кестесінде алтыншы орынға тұрақтады әзірге ел құрамасы қоржынында үш алтын бір қола медаль бар құттықтауларыңыз үшін алғысымды білдіремін универсиада ойындарында алтын медаль жеңіп алғаныма өте қуаныштымын осы сәтті пайдалана отырып туыстарыма жаттықтырушы мен қолдаушыларыма рахмет айтамын биатлон спортына келгеніме жеті жыл болды сіздерді қуанту үшін тағы да жүлде аламын деген ойдамын құрметті көрермен әзірге айтарымыз осы жаңалықтарымызды телеграм арнамыздан да оқи аласыздар ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз алда ауа райы мәліметі